Ассалаумағалейкум достар, сіздермен Шү және де бүгін біз достар Майнкрафттың соңғы версиясын ойнайтын боламыз. Ал ендеше кеттік. Құрсын, не істеп жатыр ана? Ақсөз айтшы. Бір жол жетіп баса ма? Достар, менің атым Қазақстан болып қалып қойыпты. Ей, достар! Кірмейтін болып тұр ғой. Мында, достар, міне. Мында қосып қойдым. Достар, міне осында тұр. Ал ендеше біз кіретін боламыз. Достар, мен жазылмайды деп ойладым. Қазір кіретін боламыз. Достар. Сеттингіз. Сеттингіз. Қайсыны еді? Мынадан ғой да? Лангуа мында ма, достар? Ағылшыншаға тұрып қалады, сосын бүйтіп Россияға ауыстырып аласың. Осылай тұра берсін. Куклу дейді. Жасыру инжекция. Достар, қазір мен мейір ашатын боламын. Йо, рақыт сервер ашып аласың. Создать игровой мир басамын. Мынада сложныйға қоямын. Сосын өзімді ой, участокке қоймаймын, операторға қоямын. Начальная карта қоймай қойсын. Бонусный сундук. Бұл деген болады. Фрагментте қосып қоямыз. Достар, 8-де емес басқа. Жоқ, достар, біз түзу жер ашамыз. Я, достар. Соңғы версиясын ойнадық. Паутину. Соңғы версиясын ойнайын деп жатырмық. Достар. Соңғы версиясын ойнап көрейін деп жатырмыз. Требуется дейді, достар. Ол мынандай бонусный сундук дейді. Мен құттай болып қалдым, достар. Қазір қалай бити қоямыз оған. Полничаны. Ой, творческий. Қайда? Мынау игра екен ғой. Мұны видеода істейді екен ғой. Поле зрения 60. Ё-моё, 108-де 40-қа дейін барады екен ғой. Ё, бой, достар, анау. Онда мынау тез. Ё, мынау заттары да жынды ғой. Ё, заттары да жынды ғой. Достар, біз деген одан да мынаны алғанша біз деген басқасын алмаймыз ба? Не, достар, мына қараңыздар, тотем ба, мынау не? Ё, костер. Костер деген не екен білесіздер ма? Әлгі от қой. Тотем 5 минут тридцать бір түрлі екен, адамның ұсқынына ұқсайды. О, мынаның астына қояйықшы. Сосын, мынау біліп тұрған сияқты, мынау не екенін қашып жатыр ғой әдейі. Мына үстіне соғып көрейікші. Өлмей ме не мына үстіне? Йо, достар, жазып алдым мен. Йо, арбалет? Бұл не арбалет? Кісіні өлтіре ме мынау? Білем. Бір неде көрдім, достар. Міне, панда болады мына дауысы, достар. Өзгерткен жұмыртқа болса, мынау шешуші. Панду дейді, йо, панда. Мынау гаста дейді. Утепленника, шалкера дейді. Қазір, достар, мен мына утепленныны жаратып қараймын. Ол негізі су болса күймей қалады. Суға жүретін зомби судың астына да жүреді. Мына летті алмай ақ қояйық. Ол леттің бізге кежет деппін ғой. Қажеті де жоқ бізге леттің. Өлме, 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 өлме. Ема, өлме десем. Мынау панда деген былай. Міне, оған бір нәрсе бересің, болды. О. Деген торттарды жей береді. Торт деген іздеп қарайыншы, достар. Торт деп жазып қарайын. Бүйтем то. Е, торттың да үстіне өзгеше екен ғой. Е, мынау не іздеп жеймін дейді ғой. Мына жейсің бе? Е, тағы құрлық жүр, құрлық, құрлық. Болдың ба, тойдың ба? Тойған сияқты. Е, ана, е. Күшті дауыс шығарады ғой. Мына жейсің ба, сен де жей ғой. Досыңмен бірге жеме. Тағы жейсің бе? Ой. Ой, деген сияқты. Тұра тұр, мына басып тұру керек сияқты. Мынау тойды, достар. Мынау әлі тоймаған сияқты. Мынау аш қара. Мынау да жейін деп жатыр. Сенің де қарның ашып қалды ма? Мынау әлі тоймай жатыр. Мынау жей беретін банда екен. Түрлі мобтар болады дегенде тек осы сияқты. Бұрынғы мобтар өзінің орнында тұра береді. Мынандай колокол, колокол дейді. Достар, жалғастырамыз. Біз деген мынадан серверге кіріп қарайтын боламыз. 5 сервер бар екен бізде. Достар, мынадан кірмейді екен. Достар, новый мир ашайық. Йо, мынау деген 8 дейді. Сложно. Ей, картаның қажеті жоқ маған. Йо, продолжить деймін деп фрагментті. Бесконечный де тұра берсін. Қазір мен оны меми қылатын боламын. Меми, биби қылатын боламын. Меми де тұр, достар, қазір кіреді. О, мобов дейді. Хешный. Мен енді ескі нұсқасын ойнамайтын боламын. Ойбай. Е, жителдер жақ қайда? Енді қараңыздар, достар. ТПЖ мынау деген мынадай үйретуге болады. Міне, задат осылай мынаны в мире сет серв пол спаунды бассаңыздар жібересіздер. Осындай қай жерге тұрып соны бассаңыздар спаун етіліп қаласыздар. Қазір мен творческий болатын істейін. Бүйтесіздер де. Достар, мынада арбалет бар екен, сосын ой, не бар екен? Мындай щит қорғаныш. Иә, иә. Яғни не деп айтады бұны? Бұны яғни қорғаныш деп атайды. Біз выживание боламыз. Сау. Достар, біз выживание болдық. Йо. Менде қорғаныш бар. Мені ешкім соға алмайды дейді. Дейді. Мына арбалетке не керек емес пе? Оқ. Мына арбалетке оқ керек екен ғой, достар. Қазір біз оқ ала қояйық арбалетке. Оғы керек екенін де білмеппін. Ал, достар, арбалетке мына оқты алатын боламыз, әрине, отравление жұқтырады. Мына нөл екі дейді, нөл он бес. Мыналар мына поче урон ене жостагын аламыз. Оны мына сундукқа салып қоятын боламыз. Әзірше бізге, достар, ал біз кеттік. Қайтадан выживание боламыз. Бұл ночайым емес. Ал міне арбалет енді. Сөйтіп жатады екен ғой, түсіндім. Так, түсіндім. Мынау да садақ сияқты екен, достар. Бүйтіп құрта қоясың. Міне, алтауын алдым осындайдың. Қазір қайда? Оны да алып алайын. Бері кел. Бері кел деймін саған. Йо, достар. Арбалет күшті өлтіреді екен, достар. Осындай Майнкрафт жақсы маған. Осы ұнайды, достар. Йо. Достар, мен бір жаққа барамын. Мә, осында спаун етіліп алайын. Мә, зат кетпей тіреліп алу керек еді, достар. Зат кетпей істейтін едік қой бұрында. Қалай? Мынаны істей ма зат кетпей? Достар, бүйтеміз. Айтпақшы. Ай, қарамаңыздар. Достар, біз жалғастырамыз. True, false, true, false деп. Біреуі шықты, біреуі true деді, біреуі false дейді. False деген қате деген сөз, достар. True деген дұрыс деген сөз. Білетін шығарсыздар енді ағылшынша, қазақша дегендерді. Ағылшынша өте оңай тіл, жаттап алуға да болады. Бірақ кейбір адамға оңай болады ондай. Достар, біз басқа жаққа барамыз да спаун етіліп аламыз. Затымыз кете ма, достар? Міне, өз өздеріңізді өлтіру үшін былай нан саласыздар да килл дейсіздер. Килл болмай. Мә, затым кетіп қалды. Е-мое, достар, затым кетіп қалды. Қайда бана менің жерім? Тауып алуға болады. Әрине тауып алуға болады. Достар. Қайтадан творческий боламыз. Оған паузаға баспай ақ қояйық. Так, мынандай жерден істейтін зат қой ол. Возможности деген новый зат қосылыпты. Ал біз кеттік ендеше. Одан сайын бірақ та шақты қаза берейік. Шахтадан алмаз таба берейік. Бірақ қылыш бар ғой бізде. Неғып табамыз? Мына жақ. Мынаны алып ал, мынаны алып ал, мынаны алып ал. Әрбір нәрсені ұстауға бола ма, достар? Компьютер болса осы, достар, әрбір нәрсені ұстай алмайды екен.